14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Миопия немесе алыстан нашар көрудің алдын алу. Қарапайым жилетті әрлеудің түрі. Қазіргі кездегі бала тәрбиесінде кездесетін проблемалар. Адам баласы үшін қос жанардың орны бөлек. Мынау жарық дүниені көзбен көріп, сол арқылы түрлі әсерлерге бөленеміз. Ендеше көз көңіл айнасы деген сөзді халқымыз бекер айтпаған. Миопия немесе жақыннан ғана көргіштік. Көздің көру кемістігі адамда қанша жастан бастап пайда болады және қай уақыттан бастап өрши түседі? Миопия ол жақыннан көргіштік, яғни адам алыстағы нәрсені дұрыс көрмей қалуынан белгілі болатын ауру. Бұл көбінесе жас өспірім шақта бірінші белгілерін беріп, сол уақытта өрши бастайды. Мысалға, қазіргі Қазақстан статистикасы бойынша мектепке барған оқушылардың ішінде 8%-інде болса миопия, шығар кезде 40% оқушыларда бұл миопия өршіген дәрежесі болады. Яғни мектеп жылдарында 40% оқушылар осы ауруға шалдығады. Бұның әрине көп себептері бар. Ол көбінесе қазір көз үшін жаңа ғылыми жетістіктердің, планшеттердің, компьютерлердің, әртүрлі смартфондардың көзге қатты зоруы болу. Яғни, мысалға жас өспірімдерді қарасақ, олар көбінесе смартфонға қарап көп уақыт өткізеді. Бұл әрине көз үшін үлкен жүктелік, көз оған жауап ретінде алдымен спазм, бұлшық еттердің спазмы береді. Одан кейін өршіген жағдайда миопияға немесе жақын көргіштікке әкеледі. Миопиядан сақтанудың жолдары қандай? Бұл ауруды алдын алу ретінде осы мектеп жасындағы балаларға көбінесе ата-анасының қарауында әртүрлі осындай көзге зорығу тудыратын планшет, смартфон сияқты заттарды алдын алып, солардан сақтауымыз керек. Екіншіден, мұндай балаларда әртүрлі спортқа беріп, сыртта көп уақыт өткізуіне жағдай жасауымыз керек. Үшіншіден, егер осындай миопиясы дамыған жағдайдың өзінде, бұл балаларға көзілдірік тағайындап, дұрыс кезде коррекция жасауымыз керек. Яғни мұндай балалар көзілдірік кимеген жағдайда кейбір кезде көздің еріншектігі дейміз, амблиопия, сол пайда болып, ересек жасында очки кигенмен көздің көруі жақсармауы да мүмкін. Қазір көбінесе дамыған мемлекеттерде, Корея, мысалы, Жапония мемлекеттерін алатын болсақ, халқының 60-70% миопиямен ауырып шалдығады. Миопияның кейбір кезде сол қатты асқынулары да болуы мүмкін. Ол тор қабықтың сынуы деген. Ол да кейбір жағдайда соқырлыққа алып келуі мүмкін. Осы ауруды коррекциялаудың, яғни емдеудің түрлері қандай? Миопияның емінде коррекциясында бірнеше әртүрлі коррекция түрлері болады. Мысалға, көзілдіріктер. Ең қарапайым, ең кеңінен тараған. Бұл коррекцияның түрі сондай қауіпсіз, ең жай коррекция. Яғни көбінесе біз сондай коррекцияны ұсынамыз. Одан басқа қазір өте сондай көбі жақсы көретін контакты коррекция дейміз, немесе контакты линзалар кию. Олар әрине көзде білінбейді. Көздің айналасының көруін шектемейді, және де спортпен айналысатын кісілерге өте қолайлы. Бірақ оларды қолданғанда науқастар үнемі тазалықты, санитарлық гигиеналық
тәртіптерді сақтап, әртүрлі инфекциялардың әсерінен қорғану керек. Яғни оларды қолданғанда кейбір жағдайларда инфекциялық қабыну басталса, көздің көруі қайтымсыз төмендеп кетуі де мүмкін. Яғни бәрі анау линзаны тақта қолданатын тәртіптерді сақтау керек, ережелерді. Жакет идеясы ер адамдардың гардеробынан алынғаннан бері әйел затының сүйікті киімдерінің біріне айналған. Бүгінгі таңда тек дресс-код элементі ғана емес, күнделікті өмірдегі кез келген жағдайда қажетті киімнің бір түрі. Сәлеметсіздер ме көрермендер, сіздермен бүгін қарапайым жилетті әрлеуді көрсетеміз. Оған керекті нәрселер бізге шифон, креп шифон, жарты метр сіздерге жеткілікті болады, және дөңгелек пішіндегі картоннан қиып аламыз. Бұған қоса қайшы, қара жіп, леска пайдалансаңыздар болады. Ең бірінші, біз картонның көлеміне жететіндей осындай ұзын полоска қиып аламыз. Оны төртке немесе жеткенше бүктейміз. Және үстіне картонды қойып, инелермен қыстырып аламыз. Осы арқылы біз қиып шығамыз. Осындай картонның көлемінде шифоннан қиылған дөңгелектер пайда болады. Бұларды одан кейін төртке бүктейміз. Бір бөлігін алып, төртке бүктейміз. Оны инелермен қыстырып қоюларыңызға болады, әркімнің өзінің ыңғайына қарай. Төртке бүктеп, тігуге дайындап қоямыз. Төртке бүктегенде, бұлардың өздері төртеу болу керек. Және біз осы дайындап қойғандарды бір-біріне біріктіреміз. Қалай біріктірсеңіздер де өздеріңіз білесіз. Тек бос жақтары үстіге қарап тұру керек. Осылай қолмен ұстап тұрып, қара жіппен біріктіреміз, қосып тігіп шығамыз. Көктеген тігіс сияқты әрбір жерінен бір алып тігеміз. Енді жаңағы инелерімізді алып тастаймыз. Инелерімізді алып тастағаннан кейін бізде осындай гүл пайда болады. Жилеттің көлеміне қарай осындай гүлдерден бірнешеуін жасап аламыз. Жаңағы әдіспен бірнеше гүлдерді біз кесіп алдық. Енді бұны мынандай көрінбейтін леска жіппен қарапайым жакетке тігіп шығамыз. Ол үшін бірінші бізге композиция құрап алу керек. Оған осындай инелермен қадап, содан кейін тігеміз. Осылай дайындалған гүлдердің бәрін орналастырып шығамыз. Одан кейін барып қана осы көрінбейтін жіп, яғни лескамен тігіп шығамыз бір-бірлеп. Және тіккен кезде астыңғы матаға өткізбейміз. Өйткені бұл дайын жилет болғандықтан астыңғы матасына өткізбей, астар матасына өткізбей, ақырындап көктеген тігіспен тігіп шығамыз барлығын. Мінекей біздің жилеткамыз дайын, осындай қарапайым жилеткаға әдемі гүлдермен өңгердік. Сіздер де өздеріңіз үйде жасап талғандарыңызға қарай гүлдерді тігіп алсаңыздар болады. Қазіргі кезде бала тәрбиесіндегі кездесетін проблемаларға қатысты не айтар едіңіз?
қазіргі кездегі бала тәрбиесіндегі проблемаларды ешкім жоққа шығара алмайды. Керісінше, осыдан бір ғасыр бұрынғы, осыдан 50 жыл бұрынғы проблемалар, қазір бөлек проблемалар шықты да бала тәрбиесінде. Неге? Ол кездегі өмір сүру салты бөлек еді, ол кездегі қоғам бөлек еді, ал қазір барынша біз өркениеттің жетістігін көріп отырған мемлекеттерге жатамыз ғой. Құдайға шүкір, егемендік алдық, дамыған елдердің алдыңғы дамыған елдердің қатарында боламыз деп сондай үлкен стратегиялық еліміздің жоспарлары бар. Бүкіл ақпаратқа есік тереземізді ашып қойдық. Бүкіл ғылым мен техниканың жетістігін көріп пайдаланып жатырмыз. Бірақ алайда отбасы тәрбиесінде де қоғамда да мынау жасөспірімдердің проблемалары бұрынғыдан бұрын біз білмейтін проблемалар көбейіп жатыр. Мысалы, жасөспірімдердің өзіне өзі қол жұмсауы, тұйықталып қалуы, проблемаларын ешкімге айта алмауы, жыныстық жағынан жетілудегі проблемалар деген мәселе, бір-бірімен тіл табысу, тіпті ата-анасы мен баласының отбасындағы айналдырған бір санаулы балалардың бір-бірімен тіл табыса алмауы деген сияқты шаш етектен проблемалар бар. Бұны балалар психологиясы да қарайды, және біз отбасы тәрбиесінде біздер педагогтарда бұл мәселені қараймыз. Бала тәрбиесіне қатысты формула бар ма? Бұл проблема қайдан шықты? Бала тәрбиесінің әрине формуласы жоқ. Нақты ғылымдар сияқты формуласы болса, міне осы формулаға салып, осылай тәрбиелей берсеңіз адаспайсыз деп ешкімге нақты жолды көрсете алмаймыз. Өйткені адамның жаны тылсым табиғат, оның бір ғана жолмен шешімін айтып, міне осылай жүрсеңіз ғана дұрыс болады деп айта алмаймыз. Оған мыңдаған факторлар әсер етуі мүмкін. Енді соның бірі ата-анасына көңілі толмайды, ата-ана баласына көңілі толмайды. Жұрттың балалары мынандай, жұрттың балалары мынандай, елдің балаларын қарашы, сөйтіп атыр, біздің бала неге олай емес деген сияқты бір жұрттың баласы деген бір үлкен критерий шықты. Өзіміздің баламыз соған жетпей отырған сияқты. Әрине, жұрттың баласы сізге бала болмайды. Айналдырған дүниеге бір 4-5 бала келген шығарсыз, сол баланың жанын түсінуге тырысу керек. Бұл жерде ата-ананың кінәсі, басқаның кінәсі дейтін жоқ. Жалпы қоғамдағы дерт бұл. Мынау адамның ғана нашар болғандықтан отбасында проблема болып жатыр деп айта алмайсыз. Я қазақ отбасында ата-аналарда да жұмысбастылық бар. Қазіргі мынау дамыған ғылым мен техниканың өзі адамдардың табиғи қарым-қатынасынан айырып жатыр. Бұрын мысалы баланы жұмсайтын. Қиын замандар өтті ғой, баламыз адамның басынан тіпті баласын тәрбиелеп отбасында, ал мен балам тәрбиелеп отырмын деп отыратын ата-ана болған жоқ. Туғаннан кейін 3 жылға шейін жұмыстан босатып қойып баланы тәрбиелеуге ешкім мүмкіндік берген жоқ деген сияқты. Балалар бірін-бірі бағып өсті. Үлкені кішісіне қарап деген сияқты, ер жеткендері үйдің шаруасына айналысып, одан үлкендері болса малдың шаруасына деген сияқты қоғамның тіршілігіне айналысып жұмыс істеді. Қоғам болып біз бір еңбек тәрбиесін алдық. Үйіміздің малын бағып болмаса сондай жұмыс істемесек те бір ұжымдық еңбек тәрбиесінің нәтижесін көру деген мәселені көрдік. Бұл өзі табиғи қарым-қатынасқа келеді. Табиғи қарым-қатынастың ерекшеліктері қандай? Табиғи қарым-қатынас деген не? Адамдар бір-бірімен байланыс алады. Бір нәрсені істей алмай жатса, бірі үйретеді. Біреуінен жақсы деп жатса, біріншісі, екіншісі мақтайды. Сен маған үйретші дейді. Міне адамдардың мүмкіндіктерінің жүзеге асуы, бірінен бірі бір нәрсені үйренуі, жақсыны көруі, жаманды көруі, жамандықтан қашуы, жақсылыққа үйренуі, көп болып бірігуі, бірінің жағдайын бірі түсінуге тырысуы. Бұл шынымен табиғи қарым-қатынас қой. Міне бұл табиғи қарым-қатынас адамдардың ашылуына, адамдардың өзінің еңбегінің жемісін көруге, жетістігін көруге әкелетінде сөйтіп жүріп адамдар өзінің қандай жақсы жолға тәрбиеленіп бара жатырғанын білмейтін. Бұл бір кездегі қоғамның
жақсы тәрбиесі. Біз енді қазір тәрбиенің бағытын соншалықты көбейтеміз де, мынау патриоттық тәрбие беру керек, эстетикалық тәрбие беру керек, экология тәрбие беру керек, салауатты өмір салтына қалыптастыруымыз керек деп. Иә, дұрыс, ғылымның дамығаны дұрыс, ол бағытты білгеніміз дұрыс, ата-аналардың ол жөнінде тәрбиесінің болғаны дұрыс, бірақ айналып келгенде адамдардың бір-бірімен табиғи қарым-қатынасқа барып, балалардың бір-біріменен араласып, ойнап, мүмкіндіктерін, бірінің мүмкіндігін бірі біліп, бірінің жанын бірі түсініп, біреуінің тұйық мінезіне, біреуінің жаңағы алғырлығы, біреуінің ашықтығы ықпал етіп, сондай ортада бірінің жағдайын бірі түсінетіндей орта жасап беру бізде жетіспей жатыр. Қарым-қатынас адамның қабілетін, дүниетанымын, рухани адамгершілік құндылықтарын қалыптастырудың жолы. Тұлға әрекетінің негізгі түрлері осы қарым-қатынас арқылы дамып, жетіліп жүзеге асады. Өзге адамдармен қарым-қатынаста бола отырып, адамзат жинаған білімді, оның тәжірибесін, заңдары мен нормаларын, құндылықтар мен әрекет ету тәсілдерін меңгеру арқылы тұлға ретінде қалыптасады.